қазір көшеде, сауда үйлерде, базарлардан өтіп бара жатқанда тізіліп тұрған қарбыздардың бірін үйге ала кеткіңіз келеді ме? Алайда оны барлығына бірдей жеуге болмайтынын білесіз бе? Ақпарат Экспресс-ка сайтында шықты. Невролог, нутрициолог Олжалғас Сманова пайдалы деген өнімнің кейбір кезде зиянын тигізетінін айтады. Мәселен, қарбыздың адам денсаулығы үшін пайдасы зор, ағзадан шлак, токсин және басқа да зиянды заттар шығарады. Құрамында магний, калий, Б тобындағы дәрумендер мен аскорбин қышқылы жүрек қантамыр жүйке жүйесіне жағымды әсер етеді. Ал қарбыз қай кезде зиян? Тәтті қарбыздың гликемиялық индексі 65-70%, ал ең тәтті қарбызда бұл көрсеткіш жоғары болады. Яғни қант мөлшері көп. Қарбыз ағзаға түскен кезде ұйқы безі белсенді түрде инсулин бөледі. Ол қан тамырына өтеді, оны бауыр майға айналдырады. Қант диабеті, панкреатит, жүрек қан тамыр аурулары бар адамдарға қауіп тудырады.